Қырғыз республикасының Қорымды ауылының тұрғыны Талайбек Боронбаев сиырымен бірнеше қойын сатып, екінші дүниежүзілік соғыс ардагерлеріне монумент қойды. Бұл елді мекенде Қызыл армия жауынгерлеріне арналған бірде бір ескерткіш жоқ екен. Ал кезінде осы ауылдан фронтқа 119 адам аттанып, олардың 79-ы үйлеріне оралмаған екен. Бұдан бөлек бұл жанұяның отағасы Қалы Ахмет Боронбаев Панфилов дивизиясының 8-ші батальонының командирі болыпты. Жалпы 3 мәрмәр тақтадан тұратын монументтің құрылысына 4000 доллар жұмсалған.